Қоғамдық орында әндетсең айыппұл, көшеде шылым шексең айыппұл, аузыңдағы сағызды тротуарға тастай салсаң айыппұл, ал сол сағызды сырттан елге кіргізсең, бір жыл түрмеге түсесің. Граффити сызып, үнпарақ жапсырсаң айыппұл, метрода тамақтансаң айыппұл, тіпті теңіздің жағасында отырып, балық ауласаң да айыппұл арқалайсың. Сосын қараңыздаршы, не байқадыңыздар? Ұшып жүрген құс көрмейсің, өйткені мұнда құстарға жем шашсаң да айыппұл төлеуіңе тура келеді. Баяшыға алғыс айтып, аз-маз ақша ұстатсаң, бөтен біреудің вайфайына қосылып алсаң, немесе түнгі 10-нан кейін топ болып көшеде жүргенің үшінде айыппұлмен құтылуға тура келеді. Бірақ бұны айыппұлдардың отаны дегенден гөрі әлемдегі ең тәртіпті адамдардың елі дегеніміз жөн шығар. Бұл алпыс аралдан құралған Сингапур. Сіңір шыққан Сингапурды айналасы 30-40 жылда алапат байлыққа жеткізген ұшақ нәрсе. Әуелі ақылман басшы, екіншісі есел еңбек, содан соң әлғисса сөзімізге тұздық болған тәртіп. Оңтүстік шығыс Азия, Малакка түбегінің бір пұшпағындағы алақандай ғана Сингапурды әлемдік сауда-экономикалық орталыққа айналдырған аңыз адам Ли Куан Юдің өзі айтады. Мемлекетте жоқ табиғи ресурстың орнын халықтың ой өрісімен тәртібі толтырады деп. Хош, алыс, алыста болса, бұған дейін қалыптасқан және алдағы еларалық қарым-қатынас одан әрі жақындастыра түсер Сингапурға табанымыз сейді. Себеп, Қазақстан президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың осы елдегі екі күндік мемлекеттік сапары. Сингапур санскрит тілінен арыстан қала деп аударылады. Республиканың символы да балық денелі арыстан. Әлемге қала мемлекет ретінде мәшһүр. Жерінің көлемін жоғарыда көрсеттік. Бірақ 2030 жылға қарай экваторлық мәңгі жасыл ел жасанды аралдар арқылы территориясын тағы 100 шаршы метрге кеңейтпекші. 63 аралдағы 6 миллионға жуық халықтың 3,5 миллионы ғана Сингапур азаматы. Парламенттік республика 1965 жылдан бері 9 тамызда тәуелсіздік алған ұлттық күнді тойлайды. Байырғы тұрғындары Қытай, Малай, Үндіс. Содан соң. Баяғы отар кезде де қазірде Сингапур аса ірі сауда орталығы. Сол үшін де мұнда конституция бойынша ресми 4 тіл тіркелген. Олар Ли Куан Юдің кезінде міндеттелген ағылшын тілі, малай тілі, өздері Путунхуа деп атайтын қытайша және көне үнді тілдерге жататын тамил. Жергілікті жұрт бұлардың қай-қайсына да жылып тұр. Егер өзіңіз білсеңіз болды, емін-еркін шүйіркелесе бересіз. Тіпті 2009 жылы осы Сингапурда кәдеге жарайтын 20 тілдің тізімі жасалған дейді. Әбден мүмкін. Өйткені 70-тен астам елдің өкілі жерсініп, тіршілік етіп жатқан көп ұлтты, алуан мәдениетті, діні де әртекті Сингапурда кімді де болсын ұшыратарыңыз хақ. Истана деп аталатын президент сарайында тұрмыз. Көріп тұрсыздар, бұл тарихи ғимарат 18-ші ғасырда салынған дейді. Жаңағы сол кездегі Британның әскери инженерлер жобалаған. Бұл сарайда қалыптасқан бір үрдіс. Мерекелер кезінде халыққа қақпасын айқара ашып тастайды, бәрі осы жерде мерекені тойлайды, керуен жасайды осы аулада. Қазіргі мынау қарбаласында жөні бөлек, өйткені бірер минуттан кейін мемлекеттік сапармен келген Қасым Жомарт Тоқаевты осында салтанатты түрде қарсы алады. Содан кейін біздің елдің президенті, осы елдің президенті және премьер-министрімен осы жерде келіссөз өткізіп кездесу жасайды. Қазақ халқының достық көңілін ала келген аса мәртебелі мейманды салтанат түрде қарсы алып, амандық саулық сұрасқан соң Қасым Жомарт Тоқаев құрметті қонақтар кітабына естелік жазба қалдырды. Қос президент Қасым Жомарт Тоқаев пен Тарман Шанмугаратнам бір-біріне ресми делегация мүшелерін таныстырған. Содан соң келіссөз залына өтті. Қазақстан мен Сингапур арасындағы саяси серіктестік 1991 жылы басталған.
ал 1993 жылдан бері дипломатиялық қарым-қатынастамыз. Осы уақыт аралығында бар тарапта байланыс бекіген. Президенттер бұл жолы өзара тиімді инвестициялық жобаларды ілгерілетуге уағдаласты. Бұл келіс Қазақстан президентінің 20 жыл ішіндегі Сингапур республикасына алғашқы сапары. Ол және орайымен басталған. Сингапур ASEAN елдерімен ықпалдастықты кеңейтуде Қазақстан үшін өзіндік хаб бола алады. Ал Қазақстан Сингапурдың Орталық Азия елдерімен ынтымақтастығын нығайтуға ықпал етпек. Екі елде жүзеге асып жатқан қоғамдық саяси өзгерістер әділет Қазақстан және алға Сингапур бағдарламаларындағы мақсаттар мен қағидаттардың ұқсастығын аңғартады. Қасым Жомарт Тоқаев Сингапур премьер-министрі Лоуренс Вонгпен кездесуде осылай деді. Содан соң саяси әріптесін ресми сапармен Қазақстанға шақырған. Мемлекеттік сапардың бастапқы саяси бөліміне нүкте қойған есепті. Міне, қол қойылған үкіметаралық және ведомствоаралық құжаттарды алмасу рәсімі. Мұнда экономикалық ықпалдастық, зияткерлік меншік құқықтарын қорғау, Қазақстанның метрология саласына Сингапур стандарттарын тарату сынды маңызды келісімдер бар. Сингапур премьер-министрінің орынбасары, экономикалық саясат жөніндегі үйлестіруші министр Хэн Суи Кеатты қабылдаған Қасым Жомарт Тоқаев, Қазақстанға қадам басқан әлеуетті инвесторларға қолайлы жағдай жасау мақсатында кешенді реформалар жүргізіп жатқанын айтты. Екі елдің үкіметі мен бизнес құрылымдар арасындағы ықпалдастық сонда ғана қарқын алмақ. And there's now Singapore Kazakh business. Сингапур Қазақстан кәсіпкерлер тобы бар. Олар жиі жүздеседі. Меніңше құптарлығыз. Өйткені сіздер Орталық Азия мемлекетісіздер. Ресурсы көп, әлеует үлкен нарық. Ал біз саудаға бейім, индустриалды елміз. Сондай-ақ АСЕАН-ға мүше мемлекетпіз. АСЕАН-да 600 миллион халық бар. Орталық Азияда шамамен 90 миллион. Сингапурда егде жастағы адамдар көп. Алайда АСЕАН-дағы басқа халықтың дені жастар. Қазақстан да жастар елі. Сондықтан мен жастар арасындағы қарым-қатынастың, стартаптар мен инновациялар кіріккен кәсіпорындардың әлеуеті зор екенін аңғарамын. Your Excellencies, please welcome to Singapore-Kazakhstan Business Forum. Географиялық жағынан шалғайда жатқанына қарамастан, Сингапур оңтүстік шығыс Азиядағы жетекші серіктесіміз. Былтыр ел аралық тауар айналым 1,8 миллиард ақш долларын құрапты. Қазақстанда сингапурлық 144 компаниямен бірлескен кәсіпорын жұмыс істейді. Елге инвестиция мен технология кіргізетін оңтайлы жобаларды анықтау үшін 2022 жылы Қазақстан-Сингапур іскерлік кеңесі құрылды. Осы күні 632 миллион ақш долларының 13 инвестициялық жобасы жүзеге асып жатыр. Казахстан with some 5000 unexplored deposits can be a steadfast partner to jointly develop their potential, considering the global demand for rare metals with quadruple by 2040. We have high expectations for a lasting partnership with Indorama company, which is interested in exploring copper and phosphate deposits in Kazakhstan. Қазақстан соңғы жылдары экономиканы әртараптандыру саясатын белсенді түрде жүргізіп келеді. Бұл дегеніңіз көлік желісі, энергетикалық инфрақұрылым, ауыл шаруашылығы, телекоммуникациясында көптеген салаға молынан инвестиция тартудың төтенше жолы. Сондай бір мақсатпен міне Қазақстан-Сингапур бизнес форумы өтіп жатыр. Осында Орталық Азия соның ішінде Қазақстанның ресурстық мол мүмкіндігі мынау Сингапур секілді оңтүстік шығыс Азия елдеріне паш етіледі. Осы жерде барлығын түсіндіріп біздің мүмкіндігімізді оларға барынша ашып көрсетуге тырысамыз. Міне өздеріңіз көріп отырғандай мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев баяндама жасап жатыр. Президенттің қатысуы бұл осы форумның маңызын арттырып, салмағына салмақ қосады деп түсінуге болады. Жаһандану мен дамыған инфрақұрылымның арқасында елдер арасындағы өзара байланыс бұрынғыдан әлдеқайда жақсарған. Соның бір мысалы Транскаспий халықаралық көлік дәлізі. Расында осынау орта дәліз Қазақстанның айтарлықтай рөл атқаруымен шығыс пен батыс арасында синергиялық серіктестікке жол ашты. Ал бұдан былай Орталық және Шығыс Азиядан Еуропаға шығатын ең төте әрі орнықты жолға айналмақ. Тек Сингапур тарабы бұл бағыттағы бизнес пен инвестицияның мүмкіндіктерін тап басып таныса жеткілікті.
Цифрлық сауда дәлізі сандық технология арқылы сауда ағынын жеңілдетуге арналған. Орталық Азияда 40-тан астам әріптесіміз бар. Біз бұл бақылау қызмет жүйесін 2024 жылы наурызда сынап көрдік. Оны мәртебелі президент Тоқаев пен Әзірбайжан президенті Әлиевке көрсеттік. Қазақстан темір жолымен бірге Қытай, Қазақстан, Өзбекстан аралығындағы оңтүстік бағыт бойынша да Қытай, Қазақстан, одан әрі Польшаға дейінгі орталық бағыт бойынша да тестілік кеден жобасын сынақтан өткіздік. Мұның шынымен де Қазақстанға тигізер пайдасы мол. Ал президент Тоқаев шекарадағы транзиттік рәсімдеудің ашықтығын жақсарту керек деп үнемі айтып отырады. Сингапур бұғаз арқылы жалғасқан Үнді-Қытай теңіз сауда жолындағы бұл елдің өзі де жылдар бойы қалыптасып, келесіне келген теңіз портына иелік етеді. Әлемдегі Шанхай, Роттердам, Гонконгтан кейінгі ең ірі төртінші порт осы мемлекетте. Тұрақты 250 жолы бар Сингапур порты тәулігіне 150-ге жуық жүк кемесін қабылдайды. Міне, осынау әлемдік деңгейдегі аса ірі жүк тиеу хабында контейнерлер қозғалысын жеңілдетіп отырған Global DTC бұдан былай Транскаспий дәлізіне де ат қоспақшы. На сегодняшний день очень много инициатив предпринимается для того, чтобы развивать Транскаспийский коридор. Қазір Транскаспий дәлізін дамытып, оны теңіз жолының баламасына айналдыру үшін әлденеше бастама қолға алынып жатыр. Сондай-ақ Транскаспий халықаралық бағыты көмірқышқыл газынан арылу барысындағы жасыл дәліз болғандықтан еуропалық жүк тасымалдаушылар үшін де өте өзекті. Өйткені 2025 жылы еуропалық жүк тасымалдаушыларға көміртегі шығындыларына қатысты жаңа талаптар жүктеледі. Қазақстан-Сингапур бизнес форумында президент биотехнология мен медицина саласындағы ықпалдастық, жасанды интеллект стартаптары, Қазақстанды Сингапур секілді Еуразия құрлығындағы жетекші технологиялық және IT хабқа айналдыру мақсаты туралы кеңінен толғады. Today over 2000 companies from 80 countries walk through the IFC facilitating investment capital for Kazakhstan and the whole region. More than 30 Singaporean companies are active participants at AFC, and I expect this number to continue to grow. The Astana International Financial Center has been actively cooperating with the Monetary Authority of Singapore to develop the win-win partnerships in fintech, green finance, and Islamic banking. The establishment of a Kazakh-Singaporean direct investment fund in the International Financial Center could serve as a platform to finance joint ventures in both countries. Не секрет, жасыратыны жоқ, соңғы 5-10 жылда Қазақстанның қаржылық технологиялар саласы серпін алды. Әлемдік көшбасшылар қатарына кіретін қаржы институттары да пайда болды. Бұл финтекке ғана қатысты емес, бұл финтек саласындағы жасанды интеллектті пайдалануға да қатысты. Сингапурдың венчурлық қорлары қазақстандық жобаларға инвестиция сала алады. Соның арқасында Қазақстан Сингапур арқылы оңтүстік шығыс Азияға, Сингапур Қазақстан арқылы орталық Азияға қол жеткізбек. Бизнес форум соңында Қазақстан президенті және Сингапур премьер-министрінің орынбасары, экономикалық саясат жөніндегі үйлестіруші министрдің қатысуымен коммерциялық құжаттарға қол қойылды. Мемлекеттік сапардың маңызы Қазақстанда қалыптасқан инвестициялық жайлы атмосфераны алға тартып, оңтүстік шығыс Азияның ірі компанияларын елге шақыру. Осы орайда президент бірлескен инвестициялық қор құру, цифрландыру, электронды коммерция және жаңартылған энергия көздері саласындағы ықпалдастық жөнімен әлемнің 9 елінде 13 өкілдігі бар сингапурлық Temasek Holding, 32 елде 136-дан астам өндіріс алаңы бар Азиядағы жетекші химия өнеркәсіп Indorama Corporation және Sobica Group сынды компания жетекшілерін жеке-жеке қабылдап, әріптестік әлеуетін ақылдасты. Бүгін біз Савико мен Самұрық Қазына арасында Қазақ Айырды сатып алу туралы келісім шартқа отырғанымызды жарияладық. Алдағы бірнеше айда іске кірсеміз. Көлік министрлігінің қолдауымен Ақтөбе әуежайында жұмыс істейміз. Астана және Алматыда жолаушы және жүк көліктерінің логистикалық қызметін дамыту базасын жасамақпыз. Қыркүйекте жаңа авиакомпанияның жұмысы басталады. Sobica Group құрамындағы вьетнамдық конгломераттың біздің өңірде азаматтық авиацияны дамытуға қатысты аса маңызды жоспары бар. Мәселен, алдын ала жасалған уағдаластыққа сәйкес, инвестор 5 жыл ішінде Қазақстанға Boeing 737 MAX 8 және Airbus A320-321 модельді 20 ұшақ әкелмек.
Сингапурда Алматы облысындағы аса ірі Алатау Сити жобасын іске асырудың маңызды аспектілері де талқыланды. Биыл қаңтар айында мемлекет басшысының жарлығымен G4 Сити арнайы экономикалық аймағының аумағы 30 мың гектардан 96,5 мың гектарға дейін ұлғайып, атауы Алатау арнайы экономикалық аймағы деп өзгертілген болатын. And we intend to build a brand new Singapore style integrated metropolis that can become a leading international business hub operating to world-class standards. Well-designed infrastructure, innovative housing and an emphasis on forward-looking industries, these are critical elements for ensuring the Alatau city's success as a sustainable development project. Орталық Азиядағы Сингапур мазмұнымен жүзеге асар Алатау Ситиде сәтін салса 1 миллионнан астам жұмыс орны ашылады. Сөйтіп Қазақстанның ғана емес, күллі Орталық Азия экономикасының катализаторына айналмақ. Біз бұл жоба бойынша 2019 жылдан бері жұмыс істеп жатырмыз. Әлемдік туризмді қалай тарту керек? Қала үшін маңыздысы сол. Одан кейін барлығы бұл қаланы тек жұмыс орны ретінде емес, өте тартымды туристік аймақ ретінде есте сақтау керек. Сондықтан экологиялық таза және тұрақты, көмірқышқыл газы төмен, өте берік және құнды орта қалыптастыру керегін ақылдасып жатырмыз. Көрсетінің бір бөлігі осы логистикалық аумақ болып табылады. Ал логистикалық аумаққа PSA компаниясы қызығушылық білдіріп отыр. Яғни ол қазақстандық G-Transit компаниямен бірге қосылып, 500 гектардан астам үлкен жерде логистикалық орталық салу жоспарлап отыр. Ондағы бір инвестицияның көлемі 500 миллион ақш долларына үлкен астам инвестиция. Ең алдымен біріншіден Қазақстанда жаңа жұмыс орны ашылады. Екіншіден Қазақстанға мүлдем жаңа технология, жаңа менеджмент және мүлдем жаңа жұмыс тәсілі келеді. Мемлекеттік сапардың екінші күні Қасым Жомарт Тоқаев Сингапур Республикасының аға министрі, ұлттық қауіпсіздік жөніндегі үйлестіруші министр Тео Чи Хинді қабылдады. Сөйтіп, саяси және экономикалық ынтымақтастықтың қазіргі жай-күйі мен даму перспективасын талқылаған. Кездесу соңында Қасым Жомарт Тоқаев Тео Чи Хиннің қолындағы өзінің «Беласу» дипломатиялық очерктер кітабының ағылшын тіліндегі нұсқасына қолтаңба берді. Тео Чи Хин бұл кітапты Қазақстандағы сапар кезінде сатып алған көрінеді. From geopolitical tensions to macroeconomic headwinds and ever frequent climate disasters, we are grappling with crises on multiple fronts. The security architecture is quickly eroding, and the mutual distrust among global powers is deepening. The post-Cold War peace dividend is clearly expiring as the world military spending last year grew to an all-time high of $2.2 trillion, veering towards a new arms race. Despite the best efforts, the world is falling prey to a new set of military conflicts. However, both Astana and Singapore as emerging middle powers cannot simply agree with the polarization and division. Бұл президенттің Қазақстан және орта державалардың рөлі, қауіпсіздікті, тұрақтылық пен орнықты дамуды ілгерілетіп атты 46-шы Сингапур лекциясынан маңызды бір тезис. 1980 жылдардан бері Юсуф Исхақ институты ұйымдастырып келе жатқан Сингапур лекциялары академиялық топтар, саясаткерлер, дипломаттар мен жас ғалымдар үшін мемлекет басшылары мен әлемдік деңгейдегі көрнекті саясаткерлердің ұстанымын тікелей тыңдауға мүмкіндік беретін алаң. Бірақ екінің біріне бұйыра бермейді. Мемлекеттік сапар аясында осы бір мәртебелі мінбер Қазақстан президент Қасым Жомарт Тоқаевқа ұсынылған. We'll stay open and connected to the world and ensure our relevance as a globalized Kazakhstan, a foreign policy dimension of my country. This is the only way we can thrive in this new era of prolonged uncertainty. As such, we cannot afford to be complacent and passive. We will never hesitate to defend Kazakhstan's legitimate rights and interests, let alone sacrifice our core interests. Айтпақшы, биыл қаңтар айында Германияның халықаралық қатынастар және қауіпсіздік институты алғаш рет Қазақстанды әлемдегі орта державалардың санатына қосқан. This year we preside in 6 international bodies: Shanghai Cooperation Organization, Organization of Turkic States,
Conference on Interaction and Confidence Building Measures in Asia, Collective Security Treaty Organization, Islamic Organization for Food Security, and International Fund for Saving the Aral Sea. The most destructive of them is the nuclear threat. Kazakhstan has suffered terribly from nuclear weapons testing, and for this reason, we will continue our struggle for a world free of nuclear arsenals. Дәрістен кейін Қасым-Жомарт Тоқаев геосаяси қақтығыстарды реттеу, халықаралық қауіпсіздікті қамтамасыз ету, орта державалардың рөлі, Қазақстан мен Сингапурдың ынтымақтастығын дамыту перспективасы туралы бірқатар сұраққа жауап берді. Қасым-Жомарт Тоқаевтың Сингапурдың үшінші премьер-министрі, аға министр Ли Сян Лунмен кездесуі. Мұнда мерекратия мен теңдікке, тиімді басқару мен әлеуметтік үйлесімділікке негізделген табысты әрі ұшқыр ойлы ұлт қалыптастыру секілді Ли Куан Ю мұрасының озық үлгісі сөз болған. Мемлекеттік сапар барысында Қасым-Жомарт Тоқаев арнайы ат басын бұрған бір жиын Қазақстан-Сингапур ректорларының ғылым мен жоғары білім саласындағы әріптестіктің жаңа шыңы атты форумы. Сингапурдың ең мықты ғылыми зерттеу институттары, ғылыми білім ошақтары және жоғары оқу орындарымен келісімшарттарға қол қойылады бүгін. Бірінші мақсат президенттің 3 жыл бұрын жариялаған 500 ғылыми тағылымдама бағдарламаның аясында енді біздің мықты жас зерттеушілерімізді Сингапурға жіберу. Екінші үлкен келісімшарт, өздеріңізге мәлім, Сингапур су қауіпсіздігі, суды тазарту, су ресурстарының меңгеру бағытында ең озық мемлекет дүние жүзінде. Сондықтан осы 50-60 жыл Сингапурда жиналған ең мықты технологиялар, ең мықты білім осы су саласындағы Қазақстанға әкелуге көздеп отырмыз. Үшінші келісім шарт, Қазақстанда қазіргі таңда инженерия саласында, энергетика саласында, жылу энергетика саласында инженерлер және техникалық мамандар жетіспейді. Сондықтан Сингапурдың ең мықты дуалды оқыту, инженерлерді даярлау моделі енді Қазақстанмен бөліседі. Жоғарыда аталған үш келісімнің екі себебі. Біріншіден, 60-шы жылдарға дейін ауыз суды Малайзиядан сатып ішкен Сингапур осы күні көктен жауған жаңбырды жерге түсірмей қағып алып, сүзіп тазылап, шаруаға жарата беретін озық технологияға жеткен ел. Содан да болар, тропикалық жауын жыл бойы шелектеп құйса да, бұл елді су баспайды. Екіншіден, Қазақстанмен келісімшарт жасасқан Наньян технологиялық университеті мен Сингапур ұлттық университеті білім сапасы жөнінен әлемдік рейтингте 11-ші орында тұр. Президент Тоқаев сапары кезінде қол қойылған меморандумдардың бірі жоғары білім саласындағы ынтымақтастыққа қатысты болды. Бұл болашақ үшін жақсылықтың нышаны. Сондай-ақ Сингапур ұлттық университеті мен Қазақ ұлттық технологиялық университеті арасында байланыс бар. Цифрландыру, жаңа экономика, энергетика саласында ынтымақтастық бағыттамыз. Тізе қоссақ көп нәрсе жасай аламыз. Жастарымыздың бір-бірімен араласуына мүмкіндік беру одан да маңызды. Сол үшін Сингапурдағы қазақ студенттеріне стипендия ұсынылады. Сондай-ақ сингапурлық студенттердің де Қазақстанға барғанын қалаймыз. Қазақстан соңғы бірнеше жылда беделді 19 университетпен стратегиялық альянс құрыпты. Болашақ бағдарламасымен 12 мыңнан астам қазақ баласы әлемнің мен деген оқу орындарын бітірген. Солардың 78-сіне жоғары білім Сингапурдан бұйырыпты. Қазірде 58 қазақстандық жас осында оқып жатыр. Оңтүстік шығыс Азиядағы Қазақстанмен қарым-қатынас динамикалық өріс алған бір ел болса, ол осы Сингапур. Екі арада сенімнен шыққан серіктестік, ырыс толтырар ынтымақ бар. Және бұдан кейінде энергетика мен цифрлық экономика, қаржы технологиясы мен агротехнология, логистика және байланыс, аса маңызды шикізат өңдеу мен инфрақұрылымды дамыту, білім саласы мен адам капиталын арттыруға бағытталған алғадай қадамдарға жол ашылмақ. Қасым-Жомарт Тоқаевтың Сингапурдағы мемлекеттік сапары міне осындай олжалы келісімдерге толы болды. Қазақстан мен Сингапур экономиканың әр саласында әріптестік орнатуға айтарлықтай әлеуетті. Сондай-ақ президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың Сингапурдағы мемлекеттік сапары қалыптасқан қарым-қатынасты тереңдетіп, экономикалық өсімді арттырып, халықтың тұрмысын жақсартып, аймақтағы ахуалды ілгерілетуге ықпал етері сөзсіз.